Bizim Ravana'a son dayı günce her türlü jit nerseler akıp bireydi. Ya. Şıldız, ben mama'a barıp beş. Kasımda stakanda su var. Onu da şıkız. Çörek. Ama Çıldız. Can. Mene mam. Jinx. Bunu Fizi'de. Rahmet. Muzirin jeliğindir mi? Ya Rini. Anda köp. Onu tavsız etsen. Şıldız. Мен сендерге өтірік айтпа дегенім қайда? Я, кешіңіз. Ол жақта таусылып қалды, Фрейм. Сендердің бар ғой, ертегілерге қойып біттің уже, ше? Ротез босатып нұрыды, шығанында шегі бар. Біздің босқа барар жеріміз жоқ, вообще. Кішкене уақыт беріңізші, бәрін тауып беремін. Бәрін тауып беремін. Шаруам жоқ айналайын. Бол, босат үйді. Так, итак, қанша уақыт күттім сендерді? Бол, кел, басып беріңізші, кіші. Босат үйді. Жеріңіз. Жеріңіз. Кешіріңіздер балаларға. Қорқып қалғанды ғой олар, бері келіңдерші, сөйлесейікші. Бұл енді басқаша әңгіме. Өтініш. Менің балаларыма тиіспеңдерші, жалынамын. Ақшаларыңды тауып беремін, өтініш. Ақшаларыңызды тауып беремін, өтінем. Тиіспеңдерші менің балаларыма. Жалынамын сізге, тиіспеңдерші, жалынамын. Жарайды. Мынау сендерге бір аптаға жете түсіндіңдер ма? Бір апта тұрасыңдар. Бір жететін соң қайтып келем. Сол кезде қолдарында тура осындай күпюра болмаса, маған ренжімеңдер. Өз обалдарың өздеріңе. Түсіндер ме? Жарайды. Өз обалдарың өздеріңе. Иә. Шудан бері бұйымдар. Жүрек. Шындар. Сендерді бұяқта жинап отырған себебім сол Арман мен Рауанның отбасы жайлы. Оларға не болды? Ештеңе, тек біз оларға қалайда болсын көмек беруіміз керек. Себеп бүгін мен оларды мұғалімдермен сөйлесіп қайттым. Олар жағдайы төмен отбасыларының қатарына жатады екен. Білем, өздерінің жекеменшік үйлері де жоқ, квартирада тұрады. Соған ақшалайда болсын бір көмек беруіміз керек. Мен кластағыларды көндіріп көрейін. Ей жоқ, кластастарыңа айтпа. Біз ме олар қанжалықты кете болғанымен, намыстары өте жоғары болар. Дұрыс айтасың.
Одан да үшеміз тыныш қана, оларға көмек беріп жүре бергеніміз дұрыс болады. Онда... Тоқта-тоқта, Арман бір кісінің үйіне жалданып, жұмыс істемекші. Мүмкін соның жұмысын жеңілдетіп, көмектесеміз. Адрес қандай? Адресі... Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Болды. Мысалы. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Үйдің ес келді. Жарайды келді келсін. Түсіндіріп айтамыз. Ол бізге біраз уақыт береді тағыда. Ал егер түсінбесе ше. Жоқ бізде жүз доллар. Біз әлі көп ақша жинаған жоқпыз ғой. Түсінеді ғой, түсінеді. Енді есікті барып ашып кел бар. Ішінен құттап алып ашпай отқанымыз ұят болады. Бұл есі олардық қой. Анашым, мен де барам. Жүз екемізді барамыз. Байхандар. Кім болды екен? Саламатсыз ба? Ал. Бұл не үшін? Мен көзім бақырайып тұр. Үйді сатып алған екенсің, алсыңдар шынды. Сатып алдыңда? Иә. Білмеймін ғой, бір кісілерің келіпті, мына үйді сатып алды десеңдер. Не ғой? Кімдерің болды ол кісі? Білмедік. Жанас қалған жоқсы ба? Қайда қателескен дей? Әр қайсының аттарын атап айтты ғой. Ей, жарайтмейді. Ертек, ана документтеріңді рәсімді бәкеп берем, жарай ма? Ал, аман болыңдар. Ей, айтпақшы, азын ауыз аттары бар. Оңында бағана кісі бер жүрді. Кіргіз болды, жарай ма? Жа. Ал, жақсы. Бұл жерде бір түсініспеушілік бар. Қас келем. Қайда кеттің, Рауан? Қас келем.
şöyle. Ben var mı? Bırakma atma. Oraya? Hmm. Bana şey oldu. Oldu. Nasıl yazmış? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kaydasın. Dükün içten almadın dedim. Aha. Böyle yürüyorum. Tağda bir gün değil mi ki? Kanday kün? Karzın da. Kutlu olayım. Kanday karz? Sen benim ağın karzın etsin. Kesince ben sağın karzım. Bir ağan ba, bir əkən ba bilmem. Karzların bərin jawıp, üstüne naqşa tastap ketti. Bir den alar dep. Qos ketti deyiz be? Ya. Kas kelem min ağa. Kas kelem. Uştat. Sizge kömek körsetip, 100 dolar bergen kısa kayda gitti. Onu keyin joluktura aldınız mı? Ol kısını sol gibi körmedim. Atın da benim. Әйтеуір, мешітке барып намаз оқыған сайын, сол кісі үшін дұға жасайын. Сонда кейін қыста кезеңде бізге көмектескен, ол сондай жақсы кісі. Мен ол кісіге жолып, рахметімді айта алмадым. Сондықтан, сол кісіге деп, қолымнан келгенше бүкіл қайырымдылық істеуге тырысып жүрмін. Сіз әр адамға көрсеткен қайырымдылық көмекке сыртына жүздеген қағаз жабыстырасыз. Бірақ сіз оның сырын ешкімге айтпадыңыз. Демек? Не? Дәл солай. Мен ол кісінің атын білмегендіктен сол кісіні жүз деп атап кеттім. Егер сол $100 ол кісінің қалтасынан түспегенде біз сондай керемет кісі туралы қазір айтпас едік. Түсінесің ба? Менің қазір бүкіл жасап жатқан гуманитарлық қайырымдылық көмектерімнің бәрі сол кісінің атынан. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.